Кешекші болсын бағалы қараушылар, тура етерде Қарашай Шеркеш өкімет телерадиокомпанияның Ноғай бөлігін. Береміз соң қаларларды. Қырамыздың президентін сайлау күн ел шыққан, басқа яшарлық юртқа кеткен адамерге де вайырым сайлау бөліклер ашылғанлар. Черкес қаладың суретлеу мектебінде суретшілер Фахри Камал Махмудова мен Руслан Маршанкуловтың тамырларға қайту деп аталған көрсетулерінің ябылуы озды. Біздің бауырдасымыз Родион Коков КВН ойынның жоғары лигасында ойнайды. Қырамыздың президентін сайлау күн Наурыз айының 18-інде ел шыққан, басқа яшарлық юртқа кеткен адамдарға да вайырым сайлау бөліклер ашылғанлар. Сондан себеп өз дауысын бермеге енді айлақ еңгіл. Наурыз айының 12-сіне дейін арзы берген адам сайлау күн қыралдың қайсы юртында болса да юықтағы сайлау бөлікке паспортымен келіп дауысын бермеге болады. Черкес қаладың Никулин атлы балалар кітапханасында Қарашай Черкес Республиканың сыйлы журналисті Тамара Дышекова мен жолығы созды. Хабарлайды Рабиат Кокова. Йолғыз космонавтика тематикасына бағысланды. Ашықлап айтқанда, совет космонавтлар Владимир Жанебековтың, М. Виктор Савиновтың еткен егітліклеріне. Бізім яшарлық юрттан Владимир Жанебековпын бірінші болып, солплы журналист Бористың қызы Тамара Дышекова кенгесуді язып алған. Солды да, бұй йолғызда оға төр беріліп, қысқа яқылыдың космонавт Жанебеков ақында хабарларын тыңлама сүйділер. 1985 жылда космонавтлар экипажы 20 тонна болған орбиталы станция Дейкон қазадан құтқарғанлар деп басылады сөзін журналист. Екі космонавт Владимир Жанебеков, М. Виктор Савиных аппаратурасы бұзылған станцияды қалай болса да құтқармаға керек еділер. Соның үшін оныман қосылыспаға ішіне кіріп, янландырмаға ем оннан соң қолға алып ерге түсірмеге керек еді. 4 айға жуық заманды космонавтлар сол сынған станциядың тұтқынлары болдылар. Яшауларына тәуекелік ендіріп, олар станцияды, ерімізді икон бале қазадан құтқардылар, деді Тамара Дышекова. Олар барған заманда сау қайтақларына шекленгендер. Не десең, белгісізлікке шадылар. Белгісізлікке шығы. Но сол екі сұлыплы адам ебін жорығын тауып, сол Союз 13 өзлерінің станцияларын қалай еседі қосылыстырғандар салютсеммен. Қосылыстырып, оның ішіне кірмеге амал тапқанлар, ішінде епсіз бек суық болған, епсіз бек суық болған. Сол сәтлей күн батареяларын патқыштеткендерді. Сол күн батареялар ма құлығат кенеме сол станция салютсен. Сондай болып, елғысқа илған балалар айтулы летчик-космонавт Совет Союзының екігері герои авиациядың генерал-майоры Владимир Жанебековтың бақтысы Ноғай мүлетімен қалай байланысылы болған ақында білділер. Владимир Жанебеков өз тұқымы Крысин, әуелгі хатыны Лиля Жанебековадың тұқымын алған. Лиля болса, Ноғайдың белгілі ярықландырушысы Абдулхамид Шершамбеевич Жанебековтың ұлы Мунирдің қызы болады. Владимир Жанебеков 5 кере космосқа ұшқан. Сол 5 керемде экипажды басшылаған. Әлгі заманға дейін ілімінде Жанебековтың эффекті деген аңламды әлімлер бұн бұшы тергейділер деп бардырды хабарын белгілі журналист Тамара Дышекова. Володя, мына бізім планета еріміз саға аннан жоғардан қайтып көрінді. Қайтып көрдік. Мы оны мына сөзбен айтып болақты. Осында ярасықлы, ясыл планета. Мен басқа планеталар ондай көрмедім. Сонын себеп, мен мына ер жүзінде бізім планетадың адамларын айтқым келеді. Мына ярасықлықты бізім планетады сақламаға керек. Сақлап білмей керек. Но оны сүгінді мен тағы бір сұралар бердім, олайтты. Енді Манелі Саши. Мен алдымға салынған программада, космический программада, толылайына бітіріп қайтқымын деді.
Джанибеков баленше югары үрмөтлі атларды юргісті де ол касиеті бойынша айлақтан, ақыл теренлігі түпсіз болған инсан дейді Тамара Борисовна. Орта шалғанда Владимир Джанибеков 145 күн әм түн, 15 саат, 58 дақиқа әм 35 секунд ұшқан. Екі кере ашық космосқа шыққан. Онда ол 8 саат 34 дақиқа болған. Ені сөйтіп ол ноғай тұқымын юлдызларға дейін еткерген. Рабят Кокова, Шерифат Лепшокова, Аслан Баташев, соңғы хабарлар. Халимат Байрамукова атлы республикалық кітапханасында орыс язушы, белгілі тележурналист, Россия Язушылар Союзының ағзасы Светлана Переславцевадың «День полетов» деп аталған кітабының презентациясы болды. Амаламада бізім корреспондент Фарида Сидахметова қатынасқан. Светлана Борисовна Шендрик Переславцевады бізім республикада айтулы тележурналисты біледілер. 25 жылдың ішінде Светлана Борисовна барман ер танымаған белгілі адам бізім юртта қалмаған. Бір 20 жылдар артта Светлана Переславцева қара сөзбен язып басылған. Ем оның бірінші кітабы «Океанский проспект» деп аталып 2008 жылда шыққан. Онан соң «Место под солнцем» деп аталған кітабы дүния көрді. Бұлтыр Светлана Шендрик Переславцевады Россиядың Язушылар Союзына алтылар. Емміні оның тағы да бір яңы кітабы «Ден полетов» деп аталып, бізім «Қарашай Шеркеш» кітап баспасында шыққан. Өзінің құтлау сөзлерін Светлана Борисовнаға кітап ханадың башысы, республикадың халқ иінің депутаты Салық Хапчаев айтты. Это мероприятие проходит в дни, когда мы начали работать с месячником литературы народов, культуры и литературы народов Карачаево-Черкесской республики. В рамках этого мероприятия при открытии мы называли наших лучших писателей, поэтов, композиторов, артистов, творческую интеллигенцию. И вы сегодня сами слышали, видите, какие у нас есть замечательные люди, творческая интеллигенция в Карачаево-Черкесии. Сегодня они присутствуют, и в числе их, конечно же, живой создатель, если так можно сказать, романов, повестей, писатель с известным именем, замечательный человек Карачаево-Черкесии, который проживает, создает для нас, для всех романы, повести, поэзию, поэзию в области тележурналистики. Светлана Переславцевадың журналистика ұсталығы оға язушылықта бұршау болмай қайтара ярдам етеді. Көплеген затларды язушы өзінің журналист практикасынан алған. Оның яңы кітабының басы геройлары «Яуаплық» деген не зат екенін білген әдемлер. Әркімді өз орынды кеспісінің ұстасы күнделік егітлікке әзір болып тұрған әдемлер. Кітапты оқыған, оны яратқан оқушылар бүгін өз ойларымен бөлістілер, язушыға құтлау сөзлерін айттылар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбуков, соңғы хабарлар. Біздің бауырдасымыз Надым қаласынан Родион Коков, Вятка команданың қатынасушысы КВН ойынның Йоғары Лигасында ойнайды. Сочи қаласында озған фестивальдің тамамында команда Йоғары Лигаға айырылған. Родион Коков өзі Надым қаласында туып өскен болса да, оның атасы Владислав Коковтың ата юрты Қарашай Шеркеш Республикасының Қызыл Юрт ауылы болады. Родион Коков кеспісі бойынша актер, ерші, сценарист. Көп елдердің бойында ол Надым қала администрациясында Ясяуқа комитетін басшылаған. Соңғы елдерде Москва қаласында яшап әрекетлейді. КВН ойына басқа ол ерлер жазады. Сахнада ойнайды. Белгілі Comedy Club проектінің қатынасушысы да болады. Біздің бауырдасымызға тағы да жоғары етіңізлер сағынамыз. Озған имада республикамыздың түрлі оқу заведенелерінің яс кеспілі адемлері деген атпан регионлық чемпионат озды. Черкесскін педагогикалық колледжінде озған амалымада Алимат Матакаева да болды. Ол Skills Russia деген чемпионаты бізім республикамызда бірінші кере ұйымдастырылған. Оның басы савы кеспілі әлігі заманның талапларына яуаплайтаған яс специалистлерді ашықлау болады.
Мы впервые в Карачаево-Черкесии сейчас проводим вот такой этап, первый региональный этап конкурса молодых профессионалов по специальности преподавания в младших классах. Обычная специальность преподавателя начальной школы, она совершенно по-другому смотрится. Эта специальность оказывается высокотехнологичной. В перспективе это будет и робототехника, и так далее, и так далее. И, конечно, для этого очень важно совершенствование ресурсной базы, материально-технического обеспечения. И мы потихонечку идем в этом направлении. Я думаю, у нас тоже не самое худшее оснащение среди колледжей нашей страны, я бы сказал. Вот. Будем тоже стараться как можно больше совершенствоваться в этом направлении. Умар Хабеков атлы педагогикалық колледжінің бұл сынасыларда 6 келек оқытушылар ортақшылық етеділер. Нужно сказать, что все наши задания вообще, какие есть на... Бізім сынасыларда берілетін борышылар, әлігі заманға келесілі, яңы технологиялармен құлыққа қаратылған борышылар боладылар. Біреуге де ясыртыны ек сөйлігі заманда балалар бір ер-ерде оқытушылардың артық компьютерлерді біледілер. Созатлардан артта қалмай үшін, я специалистлер өз білімлерін өстірмеге, алдыға ұмтылма керекілер. Ол сұраулардың барысы шешілмей болақ сұраулар, деді өзінің сөзінде эксперт кевінде Қабарды Балқары Үкіметлік университетімен келген Людмила Кузьменко. Отставание некоторое преодолимо на самом деле теми умениями, которые учитель может вложить детей на уровне использования этих средств в обучении. Үш күнің бойында бардырлатаған сынасыларының тамамында бар қатнасушылардың әзірлігі, ұсталығы, білімі ариақтан тешкерулі тергелді. Бұл құлықты экспертлер бардырдылар. Бірінші неміз, сынасымыз 5 дақиқадың ішінде незатқа үйретермен деген сынас еді. Бір қызықлы сынас еді. Бізім студентлер сол заманның ішінде балаларға өз қолларымен незатқа үйретпеге бұрайықларын көрсеттілер. Келген бас экспертіміз Людмила Геннадьевна бек яратты, бек сүйінді еткен ісілеріне. Екінші конкурсы сынасымыз ол бірінші кластың оқушыларының ата-аналарына интерактивті әзірлеу, оны көрсету, то есть ұзғару еді. Ол сынасты да юғары кепте өттілер деп білемен. На конкурста қатнасадылар 4-ті курстың студентлері. Олардың 4-тісін мен русский язык с методикой преподавания деген предметтен оқытаман. Біреуісі менің группамның қызы Барлакова Лиза. Конкурсты екі емадың ішінде біраз бізге қысқа заман берілді, екі емадың ішінде әзірледік. Олар әзірлейділер өзлерінің білгенлерінің урок көрсетпеге, сабрание вермеге, қолларыман бірші етпеге, балларыман құлық өтіп көрсетпеге деп заданиелері қарасын қиын, көп заманларында алады. Но көрсеткен заманда прямо өктемсіп олтырамыз бізде де Карачаево-Черкесияда, біздің колледжде әру оқушылар бар, олар школға барсалар білімлерін көрсетейкілер, әру оқытушы болып сілейкілер. Конкурстың қатынасушыларының құлықларын тергей келіп, чемпионатты көздейтіған төрешілер жиын ұзғарып, онда өз ойларыман бөлісіп, өз белгілерін береділер. Олардың тамамында ортақ белгілер салынып, еңушілер де аталынадылар. Ең егі де белгіленгенлерді халқлар ара чемпионаттың екінші дережесі сақлайды. Алимат Матакаев, Аслан Баташев, соңғы хабарлар. Черкес қаладың суретлеу мектебінде белгілі суретшілер Фахри Камал Махмудова мен Руслан Маршанкуловтың тамырларға қайту деп аталған көрсетулерінің байрамшылау кепті явылуы болды. Толық хабар біздің корреспондент Фарида Сидахметованың репортажында. Яс, ама бірнеше дүниялық субкөрсетулерде қатынасқан, яңыларда бір әйел түзген суретшілер Фахри Камал Махмудова мен Руслан Маршанкулов жылаписпен карлейті аналары бір 10 ел құтату. Фахри Камал белгілі ноғай архитектор Абдурахман Махмудовтың әйелінде Аштархан қаласында туған. Ата-анасы архитекторлары болғанын себеп, әйелді үш балада кішкейлейінін суретліп үйренгіндер. Фахри Камал әптесі Зухраман бірге бастып суретлеу мектебінде, соң училищеде, ұзында суретлеу академиясында оқытылған. Әлі оқу еліларында ол бірнеші айтулы фондларының стипендиаты болған. Дүниядың түрлі қалаларында болып, Түркияде, Парижде өзінің суретлеу көрсетулерін озғарған. Руслан Маршанкуловтың аты бізім республикада егір белгілі. Ол да 20 елға юқ заманды живописпен кеспілік кепті кәршегеді.
екі зейінді ясадым әйел түзіп, бірінші кере біргелес көрсету ұзғарып тұрлар. Көрсетудің ябылуына елған белгілі суретшілер, ямағат әрекетшілері, санет училищесінің ем суретлеу мектебінің оқытушылары, ем оқушылары, сосы ярасықпан танысқанлар үшін икон разылықларын білдірділер. Суретшілерді бұ өнершілік етімсілермен республикада атлары даңқпан айтылған суретшілер Юрий Кузнецов, Халис Атаев, Мухаммед Хахандуков, Николай Кузнецов, Эмма Лапугова, Кошали Зарманбетов құтыладылар. Ноғай ел федералық мүлет мәдәнет автономиядың башысы Қазымамед Янбулатов кәретіп Дағыстаннан келген. Они сегодня представляют, показывают мощь России, мощь наших регионов, мощь наших степей, там, природу. Все. Этим уже можно сказать, как, о величии России можно говорить. Вам спасибо. За это вам спасибо. Республикадың суретшілер союзының башысы Халис Атаев, Қазымамед Янбулатов, Валерий Казаков өз ямағатшылықларының атынан суретшілерге сыйлы грамоталар ұзаттылар. Аштархан қаласынан келген Фахри Камалдың атасы Абдурахман Махмудов бүгін бәрі суретшілер қайдай осал әлге түскенлері ағында айтты. Ем бізім өкіметтің басшылығы өнершілік пен кәршеккен әдемлерге ес етпе кереклерін белгіледі. Амаламадың ызында Руслан Маршанқұлов, Фахри Камал Махмудова елғанларға өз разылықларын білдірділер. Хотел поблагодарить организатора, наконец, Юрию Балбековичу, Алису Атаеву, за то, что он увидел меня, когда нужно было молодым художникам поддержку дать. Это благодаря ими, людьми, которые художники, я стою перед вами. Большой низкий поклон. Пожелать вашей школе развития, процветания, чтобы у вас были талантливые ученики. Вообще спасибо всем, что вы пришли. И за теплые слова большое спасибо. И моим родителям тоже большое спасибо, потому что всю жизнь они меня поддерживают. Өзлерінің ярық, қалын бояқларыман ясалған суретлерінде Руслан М. Фахри Камал өз халқларыман тамырлары бір болғанларын, Амасонман біргесіне дүниялық суретлеу саниятына юқ болғанларын шатылайдылар. Бұ яс әдемлердің өнершілік ошағы бір де сөнмесін, яслар оларға ызласын деген ой бүгін көп кері айтылды. Фарида Сидахметова, Расул Бердиев, соң хабарлар. Балы қараушылар, сонымен білдіру бөлігі өз беруін бітірді. Мен сізбен амалласамын, келе атырған ематтек, игі хабарларда кесін. Яқшылық болғанымыз.